Қыздырылған форманы бірінен алып екіншісіне салып отыратын заман өткен. Қазір баклажканы қолмен шығаратын уақыт емес. Әр қалыпты жеке ауыстырып, бір-бірлеп өнім жасау көп еңбек талап етеді. Ал бұл бәсекелестерден артта қалуға алып келеді. Ал біз ұсынғалы отырған станок заманауи және автоматтандырылған. Бұл станок бір мезгілде бірнеше баклажканы қатар шығарып, сіздің өндіріс көлеміңізді бірнеше есе арттырады. Енді сіз клиенттеріңізді дер кезінде жеткілікті өніммен қамтамасыз ете аласыз. Бұл дегеніміз өндіріс уақытын үнемдеу ғана емес, сонымен қатар тұрақты табыс кепілі. Бәсекеде алда болғыңыз келсе, станоктың ең төменгі жабдығына 15 миллион теңге дайындай беріңіз. Айтпақшы, шикізатты өзіңіз өңдесеңіз болады, немесе дайын формаларды сатып алсаңыз да болады.